Ғылымнан өндіріске. Өскемендегі техникалық университеттің ғалымдары жасаған импланттар қазір клиникаға дейінгі тексеруден өтіп жатыр. Бұған дейін мамандар жамбас, зе, бел омыртқасының буындарына қойылатын импланттарды дайындаса, енді аяқ қол мен ұсақ буынға қажеттілерінде жасай бастады. Егер клиникалық тексеруден сәтті өтіп патент берілсе, өзіміздің ғалымдар жасаған имплант қолданысқа енбек. Нәтижесінде бағасы да біршама арзандамақ. Ал әзірше отандық медицина саласына қажетті импланттарды шетелден алып отырмыз. Елімізде бұған дейін адамның сүйегін алмастыру бағыты кенже болатын. Қажетті чексаттың бәрі болғанымен оны терең өңдіп имплантқа жарата алмады. Ғалымдар түрлі жобаларды ұсынғанымен өндірістік қолдау таппағандықтан зертханадан араспады. Дегенмен Өскемендегі техникалық университеттің ғалымдар импланттың 8 түрі бойынша ғылыми жобаны қолға алған. 2 жылдың ішінде үлкен нәтижеге қол жеткізді. Мынау бізде жасалған винт деп аталады. Бұл жіліншікті сүйекті бекітуге арналған винт. Өскемендік ғалымдардың жасалған импланттары бұған дейін сынақтың бірнеше түрінен сәтті өтті. Енді Елордадағы ортопедия және травматология институтының білікті ғалымдары клиникаға дейінгі тексеруден өткізіп жатыр. Бізде проект аяқталды. Енді келесі стадия ол коммерцияландыру, ары қарай нарыққа шығару. Оған әрине, егер де біз сериялық, массалық қолданыс туралы айтатын болсақ, қосымша қаржылар керек болады. Қосымша жаңағы құрал жабдықтар сатып алу үшін. Жаңа құрал жабдықтар алынса, адам ағзасына қажет басқа импланттың түрлерін жасамақ. Бұған дейін алған шетелдік қондырғылардың қырсырын жас ғалымдар толық игерген. Ғылыми өндірістік алаңда қойылған әрбір қондырғы толық автоматтандырып интернетке қосылған. Нәтижесінде әрбір детал микрон дәлдікпен жасалған. Титаннан жасалған мынау жамбас сүйегі ойнатын импланттың бірі. Әзірше медицина саласындағы имплантты шетелден алып отыр. Кісі дегенің кілт аспанда, сондықтан оның бағасы бірнеше жүз мың теңге тұрады. Біріншіден ол импланттар сапа жағынан мен өз ойым ешқандай жаңа шетелдік аналогтарға ешқандай кем емес. Екіншіден жаңағы баға жағынан мен өз ойым жаңағы бірнеше рет арзан болып келе ме деп ойлаймын. Ғалымдар имплантқа қажет титан және ниобийді басқа жақтан алып отыр. Себебі біздің титан магний комбинаты, жаңағы титан шығаратын, ол тек қана дайындама ретінде, шикізат ретінде шығарады. А бізге керек дайын мына сорттық прокат дейді ғой. Вот сондай материал керек. Оны біз әзірге өкінішке орай шетелден алып отырмыз. Шетелден емес, имплант өзімізде өндіріліп, өңделген титаннан жасалса, оның бағасы қазіргіден 70%-ке арзан болмақ. Ал бүгінде тек Шығыс Қазақстан облысында әртүрлі буын сүйегін алмастыру үшін бірнеше мың адам кезекте тұр. Олжас Керейхан, Әсем Өтешова, Дмитрий Пыхтин, хабар 24, Өскемен.